Даламның сырын тыңдап даңғайырдан, бабамның жырын төктім таңдайымнан. Құрылған 1964-те, Жаңаөзен хабардармын жағдайыңнан. Сол жылы менің әкем, анам туған, оңайлықпен шықпайдау ол дойымнан. Ата-анамның құрдасы болғаннан соң мен үшін кең құшағың бар жайылған. Қобалжып қандай топқа түссе тағы, көңіл толқып тұрады сәл уайымнан. Тек қана сол уайымды сейілтетін сендердің қошеметің талмай ұрған. Жарайсың деп арқамнан әкем қағып, анашым искегендей маңдайымнан Өзенге екі бетін шайып тұрған, өлеңге екі ұрты тойып тұрған. Ағайын Мейірбекті қарсы алыңдар, өткен жылдың рекордын қойып тұрған. Өйткені жылдың соңғы айтысында алтынға Алла бұны лайық қылған. Бірақта сол алтынды ала салып, өзінің кім екенін жайық тұрған. 13 жылда әйтеуір жеттім ау деп, сағынадан бір жола тайып тұрған. 3 ай болы жоғалды үштік үйлі, адамдарда бар екен айып қылған. Сағынадан төбесін көрсетпеді, адамдай ақша бітсек кәйіп қуған. Жамбыл жақ шақырып ет жарқ етпеді, жан секілді бір жерін майып қылған. Өткенде Өскеменнен бас тартыпты, жарысқа да бармапты жайық қылған. Кешеде Түркістаннан көрінбеді, көршіседі құшағын жайып тұрған. Ал бүгін Жаңаөзенге жетіп кепті, қыз құсап бір байбатша айттырған. Маңғыстау нағыз батыр елекенсің, отанда орының бар ойып тұрған. Кешегі Пірбекеттің дұғасындай, ініміздің індетін жойып тынған. Қара алтынның елісің Мейірбекті, сары алтынның буынан айықтырған. Тұрған тұнық сырдан, ұлық қырдан, айналдым Мейірбектей білік тұлдан. Үйінде тағыда бір жаңалық бар, көңілін көл көжесін тұнық қылған. Алтын домбыра артынан шаңырағына қыз келіп, екі көзі күліп тұрған. Құттықтап қолды соғып қойыңыздар, ойымды болсаңыздар ұғып тұрған. Қызына Хиуаз деп ат қойыпты, батырлық көрейін деп қылықтымнан. Келіншегі қыз еді кіші жүздің, төркініне бүйрегі бұрып тұрған. Бір үйдің еркегіне сөз берейін, қайын жұрттың айтқанын қылып тұрған. Жаңадан көтерілген шаңырағында Жаңаөзеннің иесі ұрып тұрған. Кіші қыздың атына қарағанда кіші жүздің билігі жүріп тұрған. Оу ұйқыңнан оянатын шошып әр күн, алтын домбыра айтысын есіңе алдың. Жаңаөзенде жақсы сөз айтайықта, оразада 10 ескен несін алдың. Финалда қарсыласым өзің болып, шапаныңды келіп ет шешіп алғың. Түркістан, Жайық, Тарас, шығысты айтып, жорығындай жырладың жошылардың. Мен жарайт алтын алып дем алдым ғой, сен қайсына қатыстың осылардың.
Өкініштен өртеніп жүрмекенсің, өзендегі айтыстың тосып алдың. Ішіңіз қыз қайнап бара жатса, тұзына түсірейік осы маңның. Итермей-ақ құлатқың келіп тұрау, империясы секілді Османның. Арқадан кеп арқамнан қағар десем, қамшыңменен қайтадан осып алдың. Жүрсін ағам айтқан бір қалжың бар ет, мен не деймін сол сөзге қосылармын. Қас дұшпаны керек жоқ, жауласуға қасында қамиыптай досы бардың. Қазаннан қаймақ емес қаспақ қырдың, тұлпарыңның тұяғын тастақ құрдың. Сары алтынның буына мас болдың деп сахнада келеме сақ-сақ күлгін. Оның рас айтыстарға шақырту ап, телефонда толды ғой WhatsApp бұл күн. Мен бірақ барлығына бармаймын деп жоспарымды шаруама шапшақ құрдым. Мәңгілік аспан асты астындағы Маңғыстауға келуді мақсат қылдым. Жаңаөзеннің арқасы емес педі, жаңа қоғам құрам деп жатсақ бұл күн. Қазақ деп қайғы кешкен қайсар елдің арман жоқ қой, көңілін тапсақ бұл күн. Ассалаумағалейкум қалың адай, сіздер деп бар шаруамды тастап тұрмын. Жорыққа бекет барып аттанатын бабалардың дәстүрін растап тұрмын. Жылбасын отпан таудауы қарсы алғандай, жырбасын Оғландыдан бастап тұрмын. Өрт қойғың келгенімен өршелене, теректей інің бүгін теңселеме. Кіші жүздің билігі жүріп тұр деп айтқаныңа дәл мынау елсенеме. Сонда не сіздің үйде атамандық балаға ат қоюмен өлшенеме. Қоздырып қарсыластың делебесін тал түсте танып отыр, неден есің? Қызымды айтып құттықтап мәз қылдың да артына мен болдым ғой келемешің. Әйелдің қатысы жоқ бұрыннан да қаттынайды Хиуаз деген есім. Достығың көрініп тұр, Доспанова апаңдай батыр болсын демегесін. Әуеде жасамат бет Хиуаз батыр, ерлердің жасамаған ерегесін. Пірбекетте Хиуадан білім алған бұл жайында ұмыттың неге досым? Бұл жерде меңдалулы алшын өткен, кеңейткен шежіреңнің керегесін. Алшекеңді арнайы Сәбит Мұқан іздеп кепті, көрсем деп ел егесін. Таушықтағы үйінен дәм татыпты, тарқатып тарихтың көне көшін. Сол жерде сәбеңе бір хабар кепті, дегендей қуанышқа кенелесің. Ата болып жатырсыз құтты болсын, енді сол немереңе керек есім. Деген хатты алғанда сәбең бірден көрсетіп кесек мінез кең өресін. Адайдың шаңырағында отырмын ғой, адай деп атайым депті немересін. Мұқатып бауырыңды не табасың, Мұқаныптың жалғадым өнегесін. Мен руға да жүзге де сыймайым деген ербәукең ерліктегі эвересім. Хиуаз кіші жүздеп соғысқан жоқ, осы жерден тоқтасын ерегесің. Рухымен қазақ қортақ батырларды руымен бөлшектейміз неменесін. Құдай егер берерін таусылмаса, менде де таусылмайды берер есім. Келесі ұлдың атын әбіш қойсам, айтып қойсайыншы мене бересің. Гүліндей шырмалған шауы шырмауықтың, шынардың шыбығындай шынға біткін. Атың дидар болғанмен мейірбекке дидарың тұрған жоғау нұрланыптым. Кіші жүздің бір қызын жарғып алсам, Мейрам Сопы бабаңнан үлгі алыппын. Сенің руың арғында қара кесек түлеген елемес пе түрлі алыптың. Қаздауыз қазы бекпей сөйлегенде жанарын жарық қылған мың ғәріптің. Қасиетті Қарқабат анамыздан тарағанын білеміз бұл халықтың. Қарқабат деп ұрандап бабаларын қамалын қиратпап бет мың қауіптің. Сол Қарқабат анамыз кіші жүздің қыз екенін тарихтан жылдам ұқтым.
Кіші жүздің осы ғой батырлығы, қазақтай тірегі боп тұрған ұлттың, ұлы түгіл қызының оу есіміде, ұранына айналған бір халықтың. Оу айтатын түрлі терме оу қилы әндерді, өзіңдей жолықтырдым иман дерді. Адайдың бес жүйрігі шыққан жерге, арқадан қарсы алыңдар мейман келді. Тағы бір қошеметтеп қойыңыздар, термеші, ақын, әнші имам келді. 8 арыс адайдың арасына 8 қырлы бір сырлы дидар келді. 3 айға жоқ болдың деп күліп сырттан, бұл дидар бізге жеңін түріп шыққан. 3 жылға жоқ боп кетіп, сен емес пе төленерден көңілі суып шыққан. Эстраданың есігін ашамын деп айтысқа салып кеттің құлып сырттан. 2 жұлдыз жобасын жеңгеніңде жұбың боп қуандықтай жігіт шыққан. Дуэт болып кеттіңдер, концерт қойып, жер көкке афишасын іліп шыққан. Айтыстан эстрадаға кеткендер көп, дарынмын деп дауысы тұнық шыққан. Шал көрсе шап беретін Төреғали түбі жұлдыз боларын біліп шыққан. Айнұр менен Сарада әнші болып қыз ұзатып тойларға кіріп шыққан. Аспанда жұлдыз болам деп жүр қазір, Аспанбек 2 иығын жұлып шыққан. Ал бірақ сен орта жолда бері қайттың, адамдай, жолаушыдай сапарға суыт шыққан. Оған себеп інісі де әнші болды, халыққа харизмасы ұрып шыққан. Қызыл раушан балқия әндерімен қыздардың бәрін ғашық қылып шыққан. Жағаласқын келіп ет жіберді ғой, жағаға қайықтай қып ығып шыққан. Рахмет ұлан ғасыр інімізге, шашымен белім бірге буып шыққан. 2 жұлдыз ағасын оу эстрададан 2 хит жазған күні қуып шыққан. Кеттің де эстрадаға тасып толдың, деп неге төбемізден басып төндің? Ол жаққа түбегейлі кеткен жоқпын, тек жайменен есігін ашып көрдім. Өсек өтірік мақтаншақ Абай айтқан, сонда жүр текеметін басып төрдің. Еріншекте сонда жүр мал шашпақта, ысырап қып елге кірін шашып қолдың. 5 дұшпан 5 жағымнан қысқаннан соң, шоу бизнес атаулыдан шошып келдім. Талап еңбек терең ой айтыс деген, жасымнан өлең жырға ғашық болдым. Қуандық рахым жоқ шығар бұл айтыста, қанағат рахым барлығын ашық көрдім. Сондықтан да қайтадан айтысыма оралып талай белді басып келдім. 5 дұшпаннан осылай қашық болдым, 5 асыл іске қарай асық болдым. Мені ешкім қуған жоқ, керісінше алдартыма қарамай қашып келдім. Шабыты шайырларды шынықтырған, құлқыны дүниеге құнықтырған. Ол рас 3 жыл бойы сахнаға шықпадым, оны жансың біліп тұрған. Жүйкеммен жүрегіме жүк түскен соң, өзімді біраз уақыт тынықтырғам. Себебі айтыстың көп машақаты, бер жағымыз ғана ғой күліп тұрған. Айтыс болат дегеннен дег бір қашып, көңіліңде уайым мен күдік тұнған. Күбірлеумен жүреміз күндіз түні, тәтті ұйқыны
таңдағы қылып құрбан. Кезіміз талай болды сахнаға, көзілмей нәр татпастан шығып тұрған. Олаздай кейде билік сынадың деп, қиянатпен құлатып былықтырған. Сондықтан айтсыма қайта оралдым, жырындалып жүрекке тұнып тұрған. Қиқуыңды сағындым, көрерменім, осылай аямай қол ұрып тұрған. Ләззатты аңсап келдім дәл осындай, азапты түндерімді ұмыт тұрған. Бұлағаң саған неге төсің керсін? Інім боп мерейімді өсіргенсің. Жақсы көрер бауырымның бір едің ғой, қаттырақ қалжыңдасам кешіргенсің. Алаш қортақ ат қоям деп жатсың ғой, деместен сырдан жайық есілденсің. Келген соң бекет ата айтысына, бауырым көк мойнақтай көсілгенсің. Бір бекеттің 5 ұлы 2 қызы, болған еді шықпайды ол есіңнен шын. Мен бұны жақсырымға балап тұрмын, бұл айтқан сөзге көңіл қошын келсін. Көп ұзамай бауырым ұлды болып, сәбиге әбіш дейтін есім берсін. Әбішіңнің астына тай мінгізем, сүйіншіге осындай шешім болсын. Әбіштің інілері көп болса екен, Мейірбектің ел салқар көшін көрсін. Бекет ата жолымен қос қызыңа, қорғанғып бесігіңе 5 ұл берсін. Мейірбек айналайын кекілдісің, кекілдісің халыққа өтімдісің. Сен айтпақшы теңгенің төл құрдасы, 93-те туылған өкілмісің. Балағыран секілді қосқан атың, жет оқып жүргеніңдақ жетілді шын. 15-іңде беттетпей бек арысты, айланың қолданғансың не түрлісін. Алғашқы алтын домбыраны ала жаздап, Ниязыпты састырған нөпір күшің. Ерманып ең үздік деп бағалайды, айтыстың жасайтұғын жек үлгісін. Күн кеше алтын домбыра иеленіп, жалғадың сыр елінің бекүрдісін. Ал құрдасың төлтенге, күннен күнге құлдырап тұр құдды бір жетімгісің. Ал сенің күннен күнге бағаң артып, көтеріліп барасың көкіл құсым. Байқап тұрсам теңгенің құрдас емес, доллардың дос баласы секілдісің. Бұлдидар үрейге бой қатталдырған. Арқаңыз жауыр боптау батпан мұңнан. Өзім қашып келдім деп эстрададан. Ондағы бар былықты ақпар қылған. 5 дұшпанның барлығы сонда екен деп, жан сырыңды тыңдадық жақталдырған. Шоумендерден шаршапсың түсінгенім, шабыннан шайтан түртіп шаттандырған. Жараланып қайтыптау жарты жолда, жан дүниеңіз жаралған әппақ нұрдан. Ағайын бұлдидарды қайтсем екен, ұлабайды айтып кеп яттау қылған. Жауғуған адайлардың төріне кеп, қашқанын қайта-қайта мақтан қылған. Ініңе де бірге қаш демедің бе, дұшпан көрсең жолыңда қақпан құрған. Тарихтың бір мысалын білмейсің бе, атасы бөлек түстеген аттан жылдам.
Кедеген жүрек жұтқан жігіт едің, қауіптен қара басын сақтандырған. Өзінің қашып келген дұшпанына бауырын бара бер деп аттандырған. Екі ақын қатар өскен тай құлын ғой, бүгінгі байшы бар мен тай бұрыл ғой. Бала күнде байлық тек ақша деушем, ақыл кіріп ол ойдан айныдым ғой. Байлыққа жеткеніңмен сол байлықты айрылмай ұстап тұру қайғымын ғой. Ұмыт боп қарабайдың қанша сөлді өмірі ниетіне сай ғұмыр ғой. Қуағашты қорғаған қашағандар қашанда аласармас айбыным ғой. Құрысын барға шүкір, жоққа сабыр, біздердікі жүрекке жайлымын ғой. Отбасымды жететін асырауға теңгемен алып жүрген айлығым ғой. Мейіріміне халқымның шомылатын айтыс деген шөл басқан айдыным ғой. Дональд Трамп таратқан доллар емес, домбырам баға жетпес байлығым ғой. Тарихта Абай дейтін ұлы ақын бар, сол жайлы жырла депті бұл ақындар. Ұлы Абай бұл қазақты сынамап бет, жанынан жан табылмай сірә тыңдар. Сол сынаған адамдар әлі де жүр, қоғамның көшін кейін бұратындар. Мақтан шақпен мал шашпақ дегендерің ел байлығын ысырап қылатындар. Қар жауса да тоңбайтын бай баласы адамға ақталып шығатындар. Шен тағып шекпен киіп шелтіреген зиялы кіл жазушы кіл ақындар. Өтірік пен өсекті жүндей түткен бопсалағыш блогер сұрапылдар. Елді алып еділді алып есіргендер параны папкасына тығатындар. Мақтан үшін қайратсыз болыс болған министр боп уәдені ұратындар. Алаңдағы халыққа оқ жаудырып жазықсыз мұнайшыны қыратындар. Кітапты теріс оқыр надан болды, сектамен елді жарға жығатындар. Ұшпаққа жетем десең арту керек, Ұлы Абайдың өсиетін ұғатындар. Мемлекеттік қызметке кіргендерге хакімнің қара сөзін сұратыңдар. Шырағың боп тұрса Абай, жердің бетін Шыңғысхандай жаулайтын қуатың бар. Биліктің биігінде жүрмеу керек, ел десе екі көзін жұматындар. Бас ақыны қазақтың кім дегенде, басын қасып ойланып тұратындар. Мәз болмай жарау мініп жарғышқанға, ерлері ұмтылатын жау дұшпанға. Жырладың теңгедегі текті жұртты, ерлігі ұқсайтын ер қармыстарға. Сол теңгеде Әлихан бабаңыздың көшесі көзіңізге шағылысқан ба? Ол аздай күләшқада көше берген Жаңаөзенге айтатын алғыс бар ма? Әбдіріп Нүркеннің де көшесі бар, арыстандай атылған аңғысқанға. Сіздің елде тұрғанмен туғанмен сол тұлғалар, бұл елде көшесі бар әр қыстауда. Қаланы араласаң жетіп жатыр, туған жерге сағынышың сәл қысқанда. Өзіңнің облысыңнан аунымайтын өзен деген ел осы Маңғыстауда. Жырлайтын Жаңаөзенді сәтке шақ келгесін, Қызырлы Қызылсай мен мәрттенгесін. Алаштың тұлғаларын алаламай осылай беру керек ат бергесін. Сәкен туған кеп тұрсын, Сарыарқадан сәйкестікті айтайын сәт келгесін. Жау жүрек жалау мұңбай туған жер бұл, халық қолдап көтерген хақ кеудесін. Голощекин жауызды сабаған ерте біліп ел көған бақ келмесін. Кешегі ер Сәкенмен жалау мұңбай адалдықтың жолында ант бергесін. Киргизатын құжаттан мән көшіріп, қазаққа қазақ деген ап бердесім.
Сол жалау атамыздың құрметіне қалаңда бір көше жоқ, әттең досым. Енді сен ел жұртыңа сәлем айтқын, халықтың өтінішін қақ бөлмесін. 1000 көшенің біріне 1000 байыптың атын беріп, аймағың нақтерлесін. Абайға бір қаласын берген облыс, адайдың бір баласын жат көрмесін. Деп едім жырың бойға күштер берсе, қайтейін інім бізді мыстан көрсе. Ініңді жауға қарай жібердің деп, таққан міні тұтқиыл тұстан келсе. Інімді жауға қарай қуатындай, қуатын адам емеспін құстар келсе. Ұлан ғасыр қызуғанды бауырым ғой, жүр алмайды ол мен құсап ұстам дерше. 5 дұшпанға барма деп талай айтқам, қайтейін өзі соған құштар келсе. Кішінімде кіші жүз сияқты ғой, қарсы шаба жөнелет дұшпан көрсе. Мейірбек, айттың біздің үйгөкпеңді, кішкене қоя тұршы үйреткенді. Қаламды Жаңөзенмен салыстырып, бұл менің намысыма тимек болды. Қазағым 98% болса, 1000 байыпты көрерің сыйлеткенді. Коммунизм кеткенмен қаламыздан, шовинизм қамытты кейдеп келді. Облысымда қазақтан орыс көп боп, қара көздер қаншама бейнет көрді. Қол байлаулы болды ғой амал қанша, шама жетпей жасауға ми жеткенді. Абайға көше беру арман болған, түңілемін еске алсам кейде өткенді. Әлиханға ауданды әрең бердік, зорға шешіп түйткілді түйнектерді. Қасқайып Лениннің ескерткіші 30 жыл желкемізден түйреп келді. Өйткені біздің жаққа басшы болып, ұлтжанды азаматтар сирек келді. Ленинді аптастап ет, Ахметов серікті абақтыға сүйреткенді. Есімізді жатырмыз енді жиып, оған дейін жолымыз ирек болды. Жалауды жалаудай ғып көтерерміз, қолымыз жетіп жатыр зейнеткенді. Өйткені бұған бұ дейін аққұлақтың сөзі жүріп руханият күйрек келді. Жалауды танымайтын жағымпаздар басшы боп бәрімізді илеп келді. Жалауды етістік қып пайдаланып, жетістікке жеткендер билеп келді. Қазақ деп өткен жаны жай таба алмай, жалау 1000 бай құрметке лайық адам ғой. Қазаққа қазақ атын қайтарғанда, ерлігіне ел басын шайқағандай. Біз түгілі Маңғыстау сол атама, тұр екен кең құшағын айқар алмай. Баутин дейтін орыс балықшыдан советтер батыр жасап байқағандай. Атына бір ауылды бере салды, орнына қазақтан сайтап алмай. Сол ауылға жалаудың атын берсін деген ұсыныс қанша рет қайталандай. Атамның 130 жылдығында болып ет бәйтерегім жайқалардай. Бірақ бәрі сол күйі қала берді, қара тасқа соғылып қайта маңдай. Не деген бейқам жуас халық едік, таңғаламын басымды шайқап аллай.
Маңғыстауды қайтарған адай үшін болсын ғой жатпас екен жай қаралмай. 34 жыл өтсе де әлі жүрміз көк көздің бетін міне тойтар алмай. Қазақ атын қайтарған қазағыңа ақ құлақтан ауылды қайтар алмай. Қоқысын әкеп әсем гүлге төккен, жүретін айтақ керіп құр жетекпен, Аллаға пайғамбарға тіл тигізіп, адамдар көп боп кетті дін кекеткен. Құран хадис арабтың саясаты дегенді айтып тартып жүр дінде тектен. Сондолардың ойынша бекет ата далама мешіт салып жүрме тектен. Хақ жолында қалдықсыз қызмет етіп, бар өмірін пайғамбар сүннет еткен. Алланың заңыменен ғана жүріп, кезі жоқ бұйрықтарын мүлде кеткен. Шын бақытты сол депті, құр қалмаса Рамазан намаз қажы кім зекеттен. Дін араб ертегісі дегендердің кеудесінде басқа түк жоқ мүлде кеттен. Сондықтан айтарым дін дұшпандары жүрегінен ібіліс ірге тепкен. Сендер қолмен жапқанмен көлегейлеп, нұрын төкпей қалмайды күнде көктен. Тым құрса хақ жолында құрбан болған бабаларға жөн шығар құрмет еткен. Исламға арнаған бар өмірін әулие емес шығарсыңдар пір бекеттен. Bir sözümмен жылатқан, бір сөзіммен жұбатқан, шайырлар өткен жыр дейтін қандырған қайнар бұлақтан. Бес жүйрік нұрым қашаған Аралбай абыл дұрақтан. Бәйтеректерге бой түзеп, бәйшешектерің бір атқан. Батырлар жерді қорғаған, жау келсе қаптап жырақтан. Ер қосай мұңал ел үшін түспеген еді бір аттан. Нұр дәулеті бекзаттай, чемпион шыққан әлемнің заты күшті бұжақтан. Жеңілмеген ешкімнен лакрусты құлатқан, ақын мен батыр елісің, арқаға таудай жүк артқан. Қара бұлт төніп басыңа, өткенсің талай сынақтан. Жаңөзенімді жаратқан, жаңылтпай арман мұраттан. Нұрына хақтың малынып, шұғыла төксін шуақтан. Бейбіт күн болсын тек қана, дауысы емес мылтықтың. Бесіктегі бөбенің, дауысы кетпей құлақтан. Үмметі болған нәбидің құрметін көріп әр үйдің, пірдің соңы ербекет, бір еді қазына қаридың. Далаңа дінді таратқан қызығын қумай пәнидің. Жел жетпес жеті қайқынның жұрты деп сені танимын. Іс қылған қазақ қам үшін, кекіл байып әбішім, әбіштей қара нар үшін. Қазақ болып тудым деп кеп тұрады шаниғым. Өнерімен таңғылып адамдарын ақ үйдің, ақмышта туып талайдан ақышта озған әминің. Тілейтінім әр үйде бұлдыры сыңғыры шықсын күлкінің, бұлдыры шықсын сәбейдің. Ендеше осы тілекке әмин деп отсын ағайын, тілегіне дидар қамидың. Оу, жыр төкті Әлиханға жерлес ағам. Таусылмасын шабатын жерде шамаң.
орыстың жыры менен шабыттансаң, қол соқтау риза боп елде соған. Көше беру қиын деп біздің жақта, сый құрметке болдың ғой демде сараң. Жалауға жарқыратып көше берген жаңағы үлгі болсын теңге саған. Жаратқаннан тілерім дидарға да торсық шеке бір ұлды бер жасаған. Қалаңа бер алмаған жалау атын балаңа беріп сосын ерле шағам. Қолыңды алып ерсің деп риза болып, содан кейін арқамды кеңге салам. Екі сөзге келместен сүйіншіңе екі жылқы берейін, мен де саған ай. Шығарып сақынада батыл үнін, дидардың айтылған ай даты бүгін. Баутин деген ауылды айта салып, қараңдар уәш тауып қатыруын. Бірақта ер жалауды мүлде мұтпып қалды десен кеткенің қапы бүгін. Маңғыстауда тұрғазыр ескерткіші, кеп тұрғасын айтайын сәті бүгін. Франция, Түркияда конференция өткізгенін жырласын ақын ұлың. Ол жайлы спектакль жарық көрді, көрсеткен алаш тойлап ақыруын. Ақкөз адай қорықпас ақ құлақтан, арыстандай қататын ақырыбын. Рукиннің отрядын талғандаған Ердосан ереді ғой заты мығым. Намысты ер екенін естіп жүрміз бұл елдің нұр дәулеттей әкімінің. Бұйырса көп ұзамай уайымдама жабылады жаңағы тақырыбың. Маңғыстаудың тұрғанда батыр елі ешкімнен сұрамай-ақ ақыл ілім. Баутинді бір-ақ күнде ауыстырып ардақтауға лайықты аты бүгін. Орыстың орынына әкеледі құнан орыс адайдың батыр ұлын ай. Қазақ едік төр берген төремізге, біз бүгін тарихқа мән береміз бе? Кешегі құрылтайда президент дегендей бұл мазаққа көнеміз бе? Отандық киноларды Кемелұлы келтіру керек деді Кемел ізге. Шынымен экраннан біздер ылғи төбелеспен төсекті көреміз бе? Бекет жайлы кинолар жылда шығат, бекет жайлы фильм жоқ неге бізде? Ер досан, ер шотан мен ер қонайды елім деген ерлерден бөлеміз бе? Тарихтың оқулығына кіріп бұлар кітап боп тұру керек сөремізде. Есек мерген кешегі атағозы ескерусіз қап жатыр сенеміз бе? Бір-бір сериал түсірсек осыларға өзіміздің өсерет өремізде. Қашанғы Голливудқа жалтақтаймыз жәутең деген келінді енемізге. Режиссер мырзаларға айтатыным осы жайға бір көңіл бөлеміз бе? Сценарийдің көкесін керек десең үстірттің үстіне кеп дерегізде. Маңғыстаудың осынша сұлулығын экраннан көрсетпей көмеміз бе? 1000 сериалға жететін мәлімет бар, бір адайды көтерсек төбемізге ауай. Жәрдем берер құлына сыйын саллам, бақтым қол бұлғайды бұйыр салдан. Біздің елде жемқордың түр-түрі бар, ел байлығын қылатын сиыр сауған. Офшорға миллиардтап ақша құйып, садақа жәшігіне тыйын салған. Жер түгіл өзен көлді жеке қылып, тығылатын бункерге дейін салған. Ал енді пір бекеттер біліміз деп, ал енді пір бекеттер байлық емес біліміз деп, білеміз қиыр шалған. Жерасты мешіттерін өзі салды, сүйген құлға береді сүйінші Аллам. Сол мешіт қалпында тұр,
Ал біздердің үйіміз үгітілет бұйыл салған. Жаратқанның ойласаң разылығын, оңай болып кетеді қиын шаруаң. Қайран біздің бабалар әулие ғой, нәпсісіне құлыптап тыйым салған. Тауды қоршап ғимарат салып алмай, тауды қашап ғибадат үйін салған. Ай, ата дұшпан кек үшін, ата дұшпан кек үшін, ата қоныс жер үшін, атой салып аттандау, атаның жолы сен үшін. Сәйкі деген сұлуын, қайқы деген серісін, Маңғыстау дейтін мекен бұл, Ерменбетпенен мәтжандар, қара алтыннан бұрын ақтарған қара сөздің кенішін. Ердосан мен Исадай батырлардың елісің, Светқали сабырдай ақындардың елісің, бес жүйріктің көзіндей беделіңді асырған Нұрлан менен мелісің, жырының берген жемісін, ақырып теңдік сұраған арыстандардың елісің, азаттық үшін жан беріп алысқандардың елішін елісің, қашаған нұрым Аралбай Абылақтандың елісің, Әмин менен Шоқырдай саңлақтардың елісің. Айналайын Жаңөзен, айналайын Жаңөзен, мың алғыс сізге айтамын. 17 облысыңда ескерткіш қойса жарасар, желтоқсанда атылған 17 боздақ ер үшін өздеріңде ел барда, өзгелердің батыры керек емес мен үшін. Өзен дейтін жер барда, төрт мұхиты әлемнің терең емес мен үшін. Ұмытпаған құдайды өткізіп талай жылайды. Жаңөзен дейтін шаһар бұл, қазақпен бірге қуанып, қазақпен бірге мұңайды. Арыстанда ерлерің ақырып теңдік сұрайды. Билік көңіл бөлсін деп, өзімізге берсін деп, өзіміз қазған мұнайды. Тарихына үңілсем, көк мойнақтың үйірі көз алдымнан шұбайды. Адай жылқың арқырап, шапсадағы шалдық бас, өткерсе де бір айды. Ақжүкеңді бағана ақ тұлпарға мінгізді. Аттай шауып кетсін деп, Жаңөзен жұрты осылай ойласқан шығар бұ жайлы. Ол егесіне тартар естімал, батырлығы адайдың жылқысының да бойынан табылатын сыңайлы. Басқа жұрттың жылқысы шауып келіп мерт болса, құлағаннан соң өледі. Ал адайдың жылқысы өлген соң барып құлайды. Оу, едігедей жүрек бар ерлерінде, белде қылыш аттырған белдеуінде. Жаңөзенді екеуміз жырладық қой, шектелмес бір қаланың шеңберінде. Бекеттей бесігіңе бес ұл берсін дегенде толқып кеттім менде мүлде. Дидаржан өзіңе де тілейтінім, Асқақта Мейірбекпен сен де бірге. 8 арыс адайдай сертке берік, 8 ұлға әке бол енгемінде. Самолеттен түспейтін жұлдыз едің, жүрмейтін бұл күндері жерде мүлде. Ақтаудан қайыспенен алып келдік Жаңөзеннің жұртына дем беруге. Айтпақшы, бұл Жаңөзен туризмді дамытып желкеніне жел беруде. Шетелден талай мейман келеді ертең топырағыңа бір аунап емделуге. Әзірге осығанда қанағат қыл, ал Дидар аттанайық елге бірге. Кендірліге қонасың самолетпен, келер жолы өзенге келгеніңде. Қошемет ардақтағайын.